Қазақстанда бұйылғы жылы 89 миллион тонна мұнай өндіру жоспарланып отыр. Елдің батысында қара алтын өндіруді шетелді компаниялармен бірлесе атқару жалғаса бермек. Тиісті келісімді энергетика министрлігі үш шетелді кәсіпорынмен ұзартты. Тараптар 2039 жылға дейін Маңғыстау облысында орналасқан Дунга кен орнын игеретін болады. Ал бұл қосымша 9 миллион тонна мұнай өндіруге мүмкіндік береді. Айта кету керек, кен орны 2000 жылдан бері сынақтан өткізіліп, 2007 жылдан бастап толыққанды даму сатысында тұр. Будет реализована третья фаза развития этого места. Сонымен қатар тараптар Дунга кен орнын игерудің үшінші фазасын іске асыру туралы келісімге келді. Ол инвесторлардың аймаққа 300 миллион доллар салымы есебінен жүзеге асырылатын болады. Мұнайдың өндіру көлемі жылда 20-25 пайызға өсетін болады. Өндірілетін мұнайдың 15 пайызын инвесторлар ішкі нарыққа жіберетін болады. Бұл ең төменгі көрсеткіш, алда өсе түсуі де мүмкін. Это минимальный объем, возможно и больше. Әрбір мемлекет экономикасында шетелдік инвестициялар ағыны маңызды рөл атқарады. Жалпы Қазақстан тәуелсіздік алғаннан бері республикаға 320 миллиард ақш долларының тікелей инвестициясын тартты. Ал егер былтыр экономиканы дамытуға инвестиция тартудың әлемді қарқыны 27% азайса, Қазақстан шетелдік инвестициялардың тұрақты ағынын бір қалыпта ұстап еселей алды. Елімізде қаржының тиімді жұмсалуына Еуропалық даму және қайта құру банкінің президенті Сума Чакрабарти жоғары баға беріп отыр. We measure our impact, of course, by the quality of our investments rather than just their quantity. Қазақстанға құйған инвестицияның жалпы көлемі 9 миллиард доллардан асады. Оның ішінде биылдың өзінде 450 миллион доллар қаржы салып отырмыз. Үш бірдей баламалы қуат көздерін дамытуға арналған жобаны қаржыландырмақпыз. Қазақстанның жасыл экономикасын қолдауға жалпы сомасы 375 миллион доллар бөлдік. Бүгінде Қазақстанда шетелдік инвесторлар қолайлы инвестициялық климат орнаған мемлекет ретінде біледі. Сонымен қатар республика шетелден капитал тарту бойынша көшбасшы елдердің қатарында.